бұқаралық паспорт мемлекет тарапінен барлық жеке сияси экономикалық социалдық құқық һәм еркіліклерді тәмінлеудің тикари сапланды сондықтан да Қарақалпақстан республикасы ішкі істер министрлігі миграция һәм бұқаралықты рәсмилестіру басқармасы һәм оның орынлардағы бөлімшелері тарапынен бұқаралығы болмаған жақсыларға бұқаралық паспорттарын беру паспорт системасында низамлықты тәмінлеу бағдарында нәтижелі жұмыс алып барылмақта 2019 жылдың бірінші январынан бастап өзбекстан бұқараларына сырт елдерге шығу үшін жаңа биометриялық паспорт енгізілді өзбекстан бұқараларының сырт мемлекеттерге шығу үшін берілетұғын бұл паспорт тоқ қызыл реңде сілеп шығарылған болып қырық сегіз беттен ібарады паспортты алу үшін тек өз бұқаралығын тастихылаушы хұжет қана зарур басқа ешқандай хұжжет талап етілмейді менің ағайын туысқаларым қазақстан республикасында жасайтын болғандықтан оларды көріп қайту мақсатында шетелге шығу паспортын алу мақсатында мұражет еттім міне он күн ішінде алдым енді ағайын туысқандарымды көріп қайтуға имкониятым болды мемлекетіміз аймағында һәм сырт мемлекетлерде һәр birimizning бухаралыгымызды һәм шахсымызды тассихлайтұғuн текарғы жет есапланған паспортымыз өз елі халкы тағдырыне жауапкершілігінің бір көрінісі болып ол мемлекет қорғауында екендігін кепілдейді әсіресе тарау қызметкерлері тарапынан халық арасында тұрақты үгіт насихат жұмыстарының алып барылуы бұл хүжеттің ахметін кеңінен түсіндіруде айрықша болмақта Өзбекстан республикасы президентінің 2018 жыл 26 декабр күнгі қырық саны парман декарында өзбекстан республикасы бұқараларына шетелге шығу паспорттары енгізілді өзбекстан аймағында бұл паспортлар 2019 жыл 1 тоғызыншы басылап беріп басылап бастап ал 2021 жыл 1 январдан бастап бұл барлық шетелге шығушы бұқаралар шетелге шығу биометрикалық паспорттарын алуы шарт болады шетелге шығу биометрикалық паспорттарын алу үшін бұқаралар ә, тұрақты жасау орнындағы миграция бөлімдеріне ә, бұқаралық паспортларын алып барады ә, бұған ә, мемлекеттік бажы төлемдері өндіріледі ә, 16 жастан жоғарыларға 267.600 сом 16 жастан төмендерге 178.400 сом мемлекеттік бажы пұллары белгіленген 16 жастан төмен балаларды қызларды ата аналары бірге шетелге алып кету назерде тұтылған болса, олар бір-біріне сенім қатарқалы нотариал әдараларының сенім қатларына алып келеді. Шетелге шуғы биометрикалық паспорты 16 жастан жоқарыларға 10 жыл мүдетке беріледі. 16 жастан төменілерге, яғни 1 жастан 2 жасқа дейінкілерге 2 жылға, 2 жастан жоқары 16 жасқа шекемілерге 5 жылға беріледі. Әзіргі уақытта ә, бұқаралар арасында ә, интернет тармақларында шегіра ашылу мүмкін деген хабар тарқалыпжатырыпты соны есап қалған қалда бұқараларымыз миграция бөлімлеріне келіп ә, нәубеттің көбейіп кетуі бақыланып отырыпты бұқараларымыздан әзір сорап қаламыз себебі әркім режелестірілген түрде келсе біздерге сонда нәубетіміз аз болар еді haм карантин ә? қағидаларына қылған болар еді Өзбекстан Республикасы президентінің 2018 жыл 26 декабрдегі қарары талапларының орылануы бойынша республикамызда үсі күнге шекем. 30327 бұқараның сұрт елге шығу үшін арзы анкеталары көріп шығылды. Хәм сұрт елге шығу үшін паспортлар берілді. Солардан 1241-і 16 жастан асқалар, 176 16 жасқа дейінгілер. Саяқа там сұрт ел сапарына шыққалар үшін 25008, 16 жастан кіші болғалар 3902-і құрайды бұнан басқа сырт мемлекеттерге жұмыс істеу үшін баратығын 972 бұқараға биометриялық паспортлар берілді